Бірнеше жылдан бері жөндеу көрмеген Ақсу кент, Манкен және Жібек жолы ауылдары арасындағы күре жол жаңартылады. Түркістан облысының Сайрам ауданы аумағындағы бұл құрылысқа 1 миллиард 551 миллион теңге қаржы қаралды. Енді жолдың қазіргі күйі қалай екен, жолшылар қай межеге жетті? Тілшімізден білейік. Сайрам ауданында 140 шақырым аудан аралық жол бар. Оның 60%-ден астамы қанағаттанарлық, қалғаны жөндеуді қажет етеді. Ақсу кент, Манкент және Жібек жол ауылдарын байланыстыратын аудандық маңызы бар жол әбден тозған еді. Тұрғындар да бұл жолдан әбден мезі болған. Себебі шұрық тесік. Жақында көптен күткен көшеге жөндеу жұмыстары басталды. Мен өзім осы ауылдың тұрғыны боламын. Мына жол деген өте жаман болып, сапасы нашарлап кеткен еді. Осы жолмен күнде жұмысқа барамыз, келеміз. Енді құдай қаласа жұмыс басталыпты, жөндеу жұмыстары жақсы болып қалатын болды. Машинамыздың да қада ойларын күн жылына 3-4 рет істетіп, әжептәуір тозып кеткен еді. Құдай қаласа енді жаңа жол бітсе, рахаттанып жүретін болдық. Бұл жолмен Бірлік ауылы, Манкент ауылы, Жібек жолы ауылы 3 ауылға шығып кетеді бұл көшеден. Адам көп жүреді бұл жерде. Ешқандай ремонт болмаған еді. Міне үлкен жұмыстар істеп жатыр. 80 мың тұрғыны бар үш ауылды байланыстыратын күре жолдың ұзындығы 13 шақырым. Биыл соның 4 шақырым жөнделеді. Қалған 9 шақырымы келесі жылға өтпелі. Жалпы жоба құны 1 миллиард 551 миллион теңге. Биылға соның 450 миллион теңгесі қаралған. Оған Ақсу кент пен Манкент ауылдарының аралығындағы жол жөнделіп жатыр. Мына халық ұсынысы бойынша қазір подрядчикпен келісіп жолдың кеңдігін 8 метрге ұлғайтып отырмыз. Қажет емес жерлерді бағы жоба бойынша кете береді. Одан бөлек мына жолдың қалыңдығы ірі асфальт 12 сантиметр болады. Оның бетінен мелкозернистый асфальт дейді. Оның 6 сантиметр. Жалпы 18 сантиметр асфальттың қалыңдығы болады. Жауапты мамандардың айтуынша, бұдан бөлек биыл аудандық маңызы бар жолдарға қатысты тағы да 4 жоба жүзеге асырылмақ. Жандос Жұмабек, Ербол Тәбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы.